Енді біз формативті бағаны қалай қоямыз? Ол үшін журналдар сыныпқа кіреміз, пәнімізді таңдаймыз. Сонан соң, мысалы үшін, қай күнге қоямыз? Бірі күні болса, үстін басамыз да. Егер сізде оқу жылының басы, немесе 90-ның басында бірінші рет болып тұрса, онда ол күнге үй тапсырмасы берілмейді. Ол күн сізде дәл күнме-күн толтырсаңыз 0 болып тұрады. Сабақ өтілдім басасыз, сабақ егер өтсеңіз, сосын мұнда сабақтағы жұмыстар деген жерде жұмысты қосу деген бар. Осыны басасыз. Мына жерде өз бетімен жасалған жұмысты жанын басқанда, төмен қарап жүргенде формативті баға тұрады. Осыны басасыз, жасау. Міне, менде формативті бағалау ашылды. Егер сабаққа қатыспаған қандай да бір себеппен болса, осында оларға жазасыз. Ауырды немесе жоқ деп. Егер бағалайтын болсаңыз, 1-ден 10-ға дейін бағалаймыз. Мәселен, 8, 9, 10 бізде 5 деген бағаны берсе, 7 ол бізде 4 деген бағаны береді. 6 негізінде 65%-дан бастап бізде 4-ке барушы еді. 6 бұл жерде 3, 5 пен 6 3-ке барады. Яғни, мысалы, мұнда, бұны 100%-бен есептеген кезде 10 балл 100%-ды береді, 9 балл 98 балл 80%-ды береді. Мысалы, мына оқушыға мен 9 балл, мұнда 9 балл, немесе 8, немесе 10 балл қоятын болсам, осылай қойып шығасыз. Қандай да бір түсініктеме беретін болсаңыз, осында жазасыз. Мысалы, сабақта жаңағы баланың білімі жайлы жазатын болсаңыз, осында жазып жіберсеңіз болады, ата-ана оқиды. Сосын, осы қойып алдық бағаны. Енді артқа қайтасыз. Мынаны қайттан жаңартып жіберсем, міне сізде формативті баға ашылды. Енді екінші күн. Міне, бірден менде екінші күн шықты. Жаңа артық үй жұмыстары беріліп кеткен болатын. Артық үй жұмысын алып тастаймыз. Жою. Жою. Номер 26 есеп берілген. 6 есеп 26 оқушыға берілген. Сабақ өткізілді. Жұмысты қосу. Формативті баға. Мен қарасам болады. Екісі күні кімді бағаладым. Мәселен, жасау. Мәселен, мен мұнда балым деген қызға 8 балл қойғанмын. Бекетов Бексұлтан деген оқушыма мәселен 6 балл қойған. Мысал үшін бұл. Осы бағаларды қойып шығасыз. Сосын, егер сіз орындап болып барлығын тексеріп баға қойып болсаңыз, мұнда күйі деген жерге орындалды дегенді басасыз. Болды. Сөйтсе қайттан журналыңызға, жаңа суммативті бағалауға барасыз. Міне мұнда барлығы шығып тұрады.